Ал Оралда мейірбикені соққыға жықты. Емхана қызметкері науқасты мекенжайы бойынша іздеп барады, алайда оны үйінен таба алмайды. Науқастың өз үйінде екенін айтып, мейірбикені үйге алдап кіргізген көршісі кенеттен қызды тұншықтырып ұрып соға. Сөмкесімен ұялы телефонын тартып алады. Абырой болғанда мейірбике қашып құтыла. Қазір ол үйінде ем алып жатыр. Көп ұзамай шабуыл жасаған күдікті ұсталды. Ол 25 жастағы Орал қаласының тұрғыны, бұрын сотталмаған. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы кодексінің 191-ші бабының 2-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалып, негізгі уақытта тергеу әрекеттері жүріп жатыр.